Бәріңізге сәлем достар. Бүгін карамельді пирог, үстінен шоколад пен орех құйылған сникерс пирогқа қатты ұқсас. Дәмі өте керемет, шоколадный, әдемі болып тұратын пирогымыздың рецептін сіздермен бөліскім келіп тұр. Жүп-жұмсақ, ауызда еритін, шаймен таптырмас, қонақтыққа да ұялмай қоятын әдемі пирогтың рецептін қабыл алыңыздар. Алдымен ұнымызға жаңағы қантымызды салып аламыз, оның үстінен какао ұнтағымызды және разрыхитель, яғни құрғақ ингредиенттерді барлығын бір-біріне қосып, жақсылап араластырып аламыз. Енді үстінен жұмыртқамызды жарамыз осылай, және бөлме температурасында тұрған сары майымызды салып, қолымызбен қамыр илейтін боламыз. Өте қатты етпей, жүп-жұмсақ, аз ғана қолға жабыспалы етіп, жұмсақ қамыр илеп аламыз. Міне менде осындай қамыр шықты. Достар, естеріңізге салып айта кетейін, менде 30 диаметрлі үлкен, табам үлкен, сондықтан көп мөлшерде салам. Сіздер өз формаларыңыздың диаметріне қарай құрамын өзгертсеңіздер болады, яғни азайтып немесе көбейтіп деген сияқты. Сосын салмасына вареный сгущенка керек негізінде, менде осылай какао болды, сұйық какао, мен соны қолдандым. Негізінде вареный сгущенка қолданған жақсы. Және үстінен қаймақ салып, 20% қаймақ, жұмыртқамызды салып, барлығын жақсылап миксердің көмегімен немесе венчикпен араластырып аламыз. Крахмал қостым және үстінен 2 ас қасық жақсылап бәрі біркелкі болғанша араластырып аламыз. Міне осындай масса шықты. Енді пирогымызды формаға салып, жайғастырып, жинай бастаймыз. Мен қолымның көмегімен осылай барлығын жайып алдым. Сіздер оқтаудың көмегімен бірінші жайып алсаңыздар болады. Бастысы тегістеліп, барлық шет-шетіне жетіп, формаға орналастырып алсаңыздар болды. Осылай орналастырып алғаннан кейін шанышқының көмегімен әр жерінен тесіп алыңыздар. Өйткені ол не үшін пирог пісіп жатқан кезде тестісі бүйтіп көтеріліп, жаңа ауа бармай көтеріліп, начинканың барлығын жан-жаққа сырып, жоғары қарай көтеріліп кетпес үшін осылай шанышқының көмегімен тесіп алсаңыздар, пирогыңыз бетінің барлығы тегіс болып, жақсы болып пісетін болады. Енді осы тестіміздің үстінен салмамызды құйып, 180 градуста алдын ала қызып тұрған пеште жақсылап пісіріп аламыз. Осындай шоколадный пирогтар, шоколадный тағы бисквиттер болсын, пісіріп жатқанда кішкене піскен-піспегенін түсінен қарап айыру, кішкене ажырату, кішкене қиындау болып жатады. Сондықтан міндетті түрде уақытқа қарап отырыңыздар. 30 минутта, кейде пештеріңізге қарай 25-30 минуттарда пісіп жатады пирог. Толық сол уақыттарда пісіп болады. Пирогымызды пешке салысымен шоколадымызға кішкене сүт құйып ертіп алып, оның үстінен жаңғағымызды салып, пирогты кішкене ғана суытқаннан кейін үстінен құйып салқындау жерге қойып қойсаңыздар, пирогтарыңыз өте әдемі болып шығатын болады. Бүгінгі видеом сіздерге ұнаса, пайдалы болған болса, коммент қалдырып, лайк басып, маған тіркеліп кетіңіздер. Өйткені менде әр апта сайын 2 реттен, 3 реттен рецепт шығып отырады. Мені жоғалтып алмас үшін міндетті түрде тіркеліп алыңыз. Назарларыңызға рахмет.